Olha, uns 5 metros, estou. Deixa eu tá. Мынаны кішкене бері тартайын ба, суретке Жоқ, жүрсін. дело в моих аяках. Все хорошо. Короче, маған көбісі айтатын подкасттарда неге аудио жоқ деп. Жаңағы Apple подкаст, Яндекс подкаст, соларда неге жоқ деген сияқты. И істейін деп жатырмын соны. Еще көз көрмейтін зағип адамдар бар ғой. Yeah. Олар тыңдайды екен. Кстати, yeah. Да. Олар тыңдайды екен, да, сосын соларға ыңғайлы болу үшін, олар біз қазір мысалға тыңдап отыр ба? Давай әркім өзін таныстырып кетсін. Примерно сыртқы келбетімізді мен бастайын, да? Давай. Что олар елестете алатындай, да? Мен Нұржанның үстінде көк спортивка, иә? Yeah? Свитшот, спортивка. Свитшот, спортивка, я. Дит оверсайз. Кинг, короче, кинг. Кук джинсы, ак кроссовка, шашым қысқа. Вот. И секунд контейн алған. Короче, спортивка. Так дальше, давай ақбөпе сен. Мен есім ақбөпе, шашым қысқа. Аппақпын деп. Аппақ қыз. Сырғасы тема. Сырғам, да, мен күшті сырғам бар. Екі түсті тасы бар десең. Тастарды жақсы көремін. Куртка өзім тіккен. Қоңыр түсті. Такой. Футболка. Жақсы көретін бренд. Джинсы бар менде. Сын носки бар. Аяғым жалаң аяғы отырмын. Кроссовкам где-то рядом. Жанымда тұрмын. Жақын жерде. Баршаңызға сап. Менің есім Майжұлдыз. Джули десе де болады. Негізі қазақ қызым, бірақ түрім қазір примерно эльф сияқты. Шашым сап сары, ақ па сары ма, өзім түсінбей жатырмын. Полностью ақ киімдемін. Толстовка, джинсовка, то есть джинсы бұтында. Ақнаски. Ақнаски. Аппақ судан таза, сүттен ақ болып отырмын, короче. Осындай адам. Да, күшті. Енді бәрі примерно елестетіп алды, енді әңгімелесе берсек болады. Көстет. Ана бір, недавно бір кітап туралы естіп қалдым, әлі оқыған жоқпын. Кортни Корвер, что ли? 333 проекті, естіген жоқсыңдар ма? Короче, 3 ай бойы бір адам 33 киім ғана киеді. То есть шектеп тастайды. Бір жағынан бір лишний нәрселерден құтылу ғой. Артық киім көп қой мысалға. Қазір біз қанша жердің жаңағы жағдай жаман дегенмен, нашар дегенмен 33-тен көп киіміміз мысалға бір сезонда киетін. Үш ай условно бір сезонда сода киетін. И сол кезде бір жағынан адамның ана таңдауы да шектеледі да. Сен уже сол 33 киімге қарап таңдайсың. Мысалға бізде таңдау көп. Мен сол жаңа 33 затты кішкене былай қарай бастағаннан кейін кішкене Джобсты түсіне бастадым да, өйткені ол бір стресстен сол кезінде бізді сақтап қалған екен да, бір ғана телефон, бір ғана түс болды. А қазір уже әр күз сайын неше түрлі варианттар шығады, цвет, да, размер, үш размер бар ғой бізде телефонның, бір айфонның ше. Вот. И таңдау керексің. Ол жақта Джобс кішкене бізге көмектесті, да? Мына деді сразу, таңдама, кел да просто ал и спокойно өмір сүре бер. И так ана адамда өмірде жасайтын таңдау өте көп. Хотя бы мен сендерге жағаласпай ақ қояйын кішкене. Жау жағадан алғанды бөрі етектен алады дегенде, сондай болмай ақ қойсын деп. Прикольно. Негізі былай қарасаң, бұл дейтін өте терең психология ғой. Яғни маңызды емес, үйді тазалау арқылы, киімді тазалау арқылы адам өзінің миын тазалайды. То есть все равно облегчение болады. Бір старый затты құтыласың ғой өзіңе. Даже элементарно, мысалы мен ұзын шашымды бір кестім ғой, как будто бір облегчение болған сияқты болды менде. А оның барлығы бізге көрінбегенмен іс жүзінде ол жұмыс жасайды. Ол жұмыс жасайды. Психология өте көп нәрсе жұмыс жасайды. Осындай
қарапайым ғана нәрсе болуы мүмкін, бірақ оның рөлі саған беретін өмірде қолданатын нәрсесі өте зор. А мен баяғыда атам деген мамам әжімнің киімдерін алып өртей жүрген. Әжім жылаған көрген кезде. Кім өртей жүрген? Атам. Әжімнің киімдерін өртеп жіберген, көзінше бірем. Ұрыспаған ба екеуісің? Жоқ, сіз жинай бересіз, сол хлам-лам бәрін жинай бересіз. Негізі старый заттардың бәрін өртей, бәрін өртей. Қазір андай ғой, эпоха потребления дейді ғой. Потребление всего тұтынушылардың дәуірі қазір. Ешқашан осындай көп нәрсе болмаған шығар бізде ше. Адамзат тарихында былай қарап отырсаң, біз сондай бір заманда өмір сүріп отырмыз. Тұтынатын нәрсе көп. Контент, иә, тұтынатын киім болсын, жаңағы кітап болсын, плюс біздегі жаңағы информационный шум күнінде келіп отқанда. Информация. И вот жаңағы лишний нәрседен құтылу кішкене сияқты да, бір осознанность тоже бір түрі сияқты да. Өйткені ананың бәріне төтеп беру мүмкін емес та, и поэтому осындай бір адамдар методтарды іздей бастайды кішкене ше. Иә. Шум өте көп, мысалға деймін да, осы шумды если айтатын болсам. Таңертең тұрасың, допустим, жаңағы таңдау бар, кофе, анау, мынау, короче, киім, иә. Содан кейін не істеймін? Мен өзімді айтайын да, сіздерді білмеймін. Телефон кірем да, Инстаграмға кірем, там Фейсбукке, Твиттерге, бір нәрсеге, Телеграмға и қарай бастаймын әртүрлі. То есть мен ұйқыдан оянғаннан кейін бірден миымды ашамын да, давайте, короче, кіріңдер, артық ақпарат. Бритни Спирс не боватыр, я кім Егор Крид пен Вале Карнавал не істеп. Бар информация маған жіберіңдерші, короче. Маған керек емес информация. Бірақ сол лишний информацияның бәрін жұта берем. И содан фокус теряется. Фокус жоғалады да бір нәрсеге. Былай зейін қойып, отырып іштеңе. Определенный бір нәрсе. Иә, істей алмайсың. Может, сондықтан да жаңағыдай нәрсе, бір артық нәрседен құтылу деген 33 жаңағы киімнен бөлек еще мен жаңағы лентаны да тазартып не істемекшімін. Даже әйелім үйден кетіп қалды Инстаграм деген әдейі ше, ана шумнан. Күнде бір информация, күнде бір нәрсе болып отыр. Біреу отличаться етіп отырады әйтеуір бір жақтан. Қандай мықты әйел. Инстаграмнан кетіп қалу деген қиындау ғой қазір. Көп адамдарға ше. Біз жай ғана кейде біз өзімізді андай түбіне дейін білмейміз, зерттемейміз, сыйламаймыз да. Негізі адам өте многофункциональный мы существо деп айтады ғой. Біз жануардан қай жеріміз артық? Біз санамыз бар. Инстинкттен бөлек біздің санамыз бар. Ол сана шексіз ілім жатқан. Ол ілімді адам күнде секунд сайын ала алады, жұта береді. Мысалы қарапайым өте мықты жоғарғы статусқа жетіп кеткен адамды салыстыратын болса, ол адамдар просто сол энергетиканы әбден, грубо говоря, они прокачали это в себе. Вот и все. Сосын он алады да, сол прокачкасын мысалы сондай статуста жүреді ғой энергетикамен. И басқа соны түсінбейтін адамдар, ол мықты, ол солай туылды, ол дара, ол тұлға дейді, ешқандай дара емес. Просто осы нәрсені түсініп алған адамдар. Оны кез келген адам жасай алады. Себеп барлығымыз бірдейміз. Бәрімізде бар бес қол, бес саусақ, дене, ми бар, мүмкіндік бар, еркіндік бар. Мысалы, ешкім 24/7 былай торда отырған жоқ. Еркіндік беріп тастаған. Нөлден бастап та ештеңе жоқ қолында, ешқандай жағдай жоқ, прям жетім жесірден бастап үлкен тұлғаға айналған адамдар да бар. Ол адамдар жай ғана өзіне рұқсат еткен осыны. Яғни дамуға өзін зерттеуге рұқсат еткен. А біз до такой степени мына жан-жақтағы шум болсын, иә, кез келген нәрсені тыңдаймыз да, бірақ ең маңызды керек нәрсе ол біз өзіміз тыңдамаймыз. Мысалы, элементарно бағана ақбөбе айтқан сияқты, адам өзін ішкі стилін көрсетуге ұялады да. Мысалы. Неге? Себебі обществода бөлек, мен соған ұқсауым керекпін. Кім анан жасады ма, ойбай, мен де соны жасайын болды. Сондай бір рамка бар да, қорқыныш. Ол рамка ешқандай да біздікі емес, адамдікі емес. Ол рамка балалық травмадан басталған шығар. Немесе мектеп кезінде бір сыныптасың айта берген шығар, қақсай берген шығар, мида қалады ол нәрсе.
травма. И кейін-кейін-кейін өсіп ол үлкен бір неге жарылатты адам. Мысалы, менің өзімде детская травма болды. Мен бала кезінен бастап, элементарно, вот сейчас все видят, мен шашым өте ұзын болды, мысалы. Маған все время айтатын, мысалы, шашынды кеспе, ол сенің фишкан. И бірезде мен өзіме сұрақ қойдым да, ой, грубо говоря, мені, мысалы, мені айжылдыс қылып тұрған, ол мен шашын емес. И өзіме сондай бір вызов болды да, бір кезде алдым, просто я взяла, отрезала волосы. Я поняла, что это не страшно было, қорқатын бір. Одан мен өліп кеткен жоқым, одан мен кейін болып қалған жоқым. Мені әрдай мен қылатын, ол менің ішкі рухым, ол менің білімім, мысалы. Ол мен. Көстет. Бағана да айтқым келген, қай жерге қош жерім білмейтінді жаңағы. Шашын қима, сағанда қима шашын, сенің фишкаң дейді, мысалы, әжеңе де айтқан, қиюға болмайды дегенше. Бір, мен ер адам ретінде айтайын, әйелдерге талап емес бұл. Норма деп айтайық, норма жоғарыда, ол шашын қимау керек, олай постоянно әдемі болып жүру керек, тырнақты айтып жатсың бағана, бояп шашып кеттім деп, тырнағы постоянно боялып, таза болып жүру керек, жоғарыда, ал ер адамдарға төмен да, әйтеуір сотталып кетпесе болды, ше, или ішпесе болды, мысалға, елестік, мысалға, үйленесің, мысалға, мен үйлендім, мысалға, и қарным шықпатты. И бүйтіп ішімнен бүйтіп түртіп бір адамдарда че келін тамақ бермей ма дейді да, оны да әйелді кінәлап жібереді да. Менің мүмкін нем табиғатым сондай шығар, мүмкін мен арық шығармын. А қарным кішкене шығып тұрса, жағдайым жақсы ғой, күшті жағдайым, амортизатор любви деп өздерінше сөйтіп не істейді да. То есть қарап тұрсаң, ондай бір талап емес, бірақ талап деп айта берейік, жаңағы повышенная норма ғой. Әйелдер ананы істеу керек, мынаны істеу керек, мынандай болу керек, андай болу керек. Опять же, рамкасы. И соны әйелдерді, мне кажется, сол рамка кетіп қалатын көбінесе әйелдердің өздері сияқты, сондай бірше, мизогиния да бөлінеді ғой, ішкі мизогиния. То есть әйелдердің өздері өздерін тұншықтырады да, өздерін батырады. Конкуренция бар әйелдердің арасында, страшная, бешеная. Мен де шашымды қиған кезде әжеммен де, неге қидың деп, жылағысы келіп, бірнәрсе. А хотя ол жерде біз баяғыда, енді біз үйде қорқатын адам ол бір адам, ол ер адам, үшеуі атаң сенің де, соған қорқасың. Қорқып келіп шашымды бүйтіп мына жерге кәре қылып күтсаң, оны буып деп шашым бар сияқты қылып бүйтіп. Егер мамам оны біліп қалып, әже біліп қалып, мә айқайлап. Атаң ұрысты ма? Ұрысқан жоқ. Иә, өйткені еркектерге это нахер не надо. Былай қарап тұрсаң, әйелдердің темасы мындай. Қарапайым мысал, ене мен келін, қайната мен күйеу бала. Екеуінің қарым-қатынастары аспан мен жер. Мысалы, мен өзім қайнатаммен ара қатынасын айтатын болсам, вообще просто қалайсың, нормально, все, жұмысың нормально ма әйтеуір, да, все. А ене мен келін арасында отношение, ойбай, игра в кальмара бар ғой, жеңіл, оң жанында, жеңіл, ол жақта максимум атып тастайды болды да, ана жақта күнде бірдеңе. Күнде ене мен құдық қазғанда. Мынандай ғой, мен үйленген кезде келін боп түсті әйелім, получается, үйге, и ішкі мизогиния басталды конкретно ше. И сол кезде мен күнде кешке жаңағы екі жақтан екі түрлі информация келетін, екі түрлі жоқ, бір информация, просто угол подачи басқаша. Да. И сосын мен тұрдым да, әйелімді алдым да, қалтамда көк тиын жоқ, жұмыстағы бір жаңағы қыздан қарызға 60 мың теңгемен алып квартира шығып кеттім. Сол кезде, может, қазір көбісі ойлайтын шығар, әйелін таңдады деп. Мен негізі өзімді таңдадым да. Опять-таки стресстен қорғадым өзімді. Екеуінің несі, отношениесі саған келеді да, ол саған тиісті. Я. Потому что и мама, и әйелің. Екі оттың ортасында жүресің да? Әйелің. Я, екі оттың ортасында жүресің, спальнеге кірсең әйелің, шықсаң мамаң деген сияқты, я. И сөйтінді. Самая больная тема келініне. Да, сөйтінді мен, короче, бөлек шығып кеттім и рахаттанып қалдым да. Өйткені мен осы, мынандай бір таңдау ғой, либо
ол да әйтеуір қоғамның несі ғой, айтатын сөзі. Либо енең, то есть либо маман, либо әйелің деген сияқты да. А мен негізі өзім таңдадым. Адам қандай бір мақсат болса да, негізі өзінің мотивтерін қорғайды. Мен өзімді қорғадым да, жаңағыдай стресстен, проблема, өзің жұмыстан шаршап келесің, еще тағы анаңды нәрсе да. Не, по идее, правильно сделал. Да, дұрыс прям. Мен не деген еркек. Честно, вот искренне скажу, ешқандай насилие қинаушылық болмау керек. Негізі, по сути, біз енді-енді болған келе жатырмыз, мен ойымша. Осознанность болу керек әр адамда. И, в принципе, әр адам қалай өмір сүріп бүгінгі дейін, солай өмір сүріп жүріп қой, просто спокойно. Біреуден бір нәрсені талап етпеу арқылы. Вот честно, это для меня реально больная тема, грубо говоря, потому что я через это тоже прошла, я. Но я сейчас не об этом по-любому, но просто задел такую интересную тему, негізі, өте қызықты тема. И просто менің позициям сондай да, адамды қинау состояниесі болмау керек. Ең дұрыс нәрсе, қалай бар, солай қабылдап үйрену. То есть адамды, ол жақсы болсын, жаман болсын. Жоқ, ол өзіңді көрсетуге байланысты ғой, қазір деген. Көбінесе қыздар деген күйеуге шығады да, сосын, я мама, мама, мама деп күшті болып жүреді де, содан кейін. Казаться. На тебе маска, сода бір көзі астында. Маска слетела на. Күш дейді ғой, сол болды. А сен өзің басында өзіңнің қандай екеніңді сразу көрсетуің керексің. Не строить из себя. Да, не строить из себя, прям ты что такая, прям күшті келінка, такая классная. Решать надо. Такая прям в платье, в пол, прям оралмалын тағып, прям күшті болып жүр. Мен сөйттім, например, мен келін болып түскен кезде, сол ойладым, енді мен күйім, папасы Шымкенттікі да, енді сәлем салу обязательно деп ойладым. Тарты, тойдан кейін тарты тұрып, орамалым тағып, шығып, сәлем беріп атсам, атам енем маған қарады да, күлді ғой екеуі. Қой, айналай, бізде ондай емес, біздің үйде ондай емес. Сәлем салмай ақ қой, орамалын тақпай ақ, өзің қалай бар солай жүр. Сразу, все, болды, мен алдымда, да, рахметтің көп бір рет жасадым енді. Бір рет жасап бердім, білесіздер қандай екенімді. То, что уважаю, да, үлкендерді сыйлай. Отвечаю, қазір мына жерде комментарийдің астында. Адамдар екі топқа бөлінеді. Біріншісі бастайды, біздің қазақтың салты, неуважение дейді, екіншісі бастайды, надо жить так современно. Қазақ салты болса, айналайындар, пожалуйста, жайлауға барыңдар да, мал бағып, киіз үйдің ішінде тұра беріңдер. Вот сол кезде қазақтың салтын, сол кезде сақтайсыңдар. Қазақтың салтын сақтаймыз, сақтаймыз дейді да, өздері телефонда, сосын ана жаққа барады, кальян шегіп тұрады. Иномаркамен. Жоқ, дело в том, что мынандай понятие ғой, мысалы, адам өзі қандай стильде өмір сүреді. Қалған бәрі сондай стильде өмір сүру керек сияқты да, как бы. Потому что они вешают свои ярлыки. Өзі қиналып жатса басқа біреуде. То же самое, менің ойымша, көп не в обиду, я сейчас никого не хочу обидеть, но көбіне үлкен кісілер, мысалы, қанша қиыншылық көрген шығар, окей, иә, өмір қатты қинаған шығар, мен түсінемін. Ол өмір, оның өзінің жолы бар. Бірақ бір кезде жас қыз келген кезде, как будто сол испытанияны она тоже должна типа перейти. А, да. Понимаешь, о чем я? Мысалға, өзі жаңағы ене қиыншылық көрді өзінің енесінен кезінде. Е. Содан кейін біреу айтпайды ғой, так, осы жерден цепочка үзілсін. Мен осы жерден тоқтайық, әрі қарай тип жастарды қинамай қояйын демейді. Наоборот, мен де көрдім, өлген жоқпын. Давай сен де көр. Немесе страх болады ол адамда. Яғни жан-жақтағы адамдар мен келінім жақсы болу керек деп мақтап алады да, типа, олардың көздерінше қандай болу керек. И начинает требовать. Вот реально такой тоже бывает. Поэтому білмеймін. Просто қара адамды қысқан сайын ертелікке шығу жарылады. Әр адам оған извините меня, грубо мал сияқты қарамау керек қой. Ол адам, жаны бар, өзінің тағдыры бар, өзінің ойы бар. Келісім шартқа келіп как-то, это же можно решать. Менің енем сөйтіп айтты. Мен қиыншылық көрдім, бірақ мен саған сол қиыншылықты көрсеткім келмейді деді. Сотка. Мен енем деген мойшы қой. Мен енем подружка. Атын айтайын ба? Я уже ее люблю. Бадан басталады. Бадан басталады. Бибады. Мен енем прям мен подружкам сияқты, например. Екеуміздің ара қатынасымыз Құдайға шүкір жақсы, анда санда болып тұрады. Но сразу мама. Өмір ғой енді, иә. Иә, конечно, кім ұрыспайды, кім төбелеспейді, например. Төбелескен жоқпыз, бірақ ұрсыстық кішкене де.
Да, сол әйелдің жауы, әйел сияқты да, былай қарап отырсам, өйткені... Бағана айтып кеткен, уже ол, знаешь, это как болезнь уже, он тамыры баяғыда жарылып. Терең оның тамыры, иә. Тамыры баяғыда бит жайылып кеткен ғой жан жақтан. Көрермендер, бірден айта кетейін, біз өте ақылды, сондай бір данышпан адамдар емес, біз сіздер сияқты адамдармыз, тек білген нәрсемізбен кішкене бөлісейік деп отырмыз. Пайдасы болса, окей, пайдасы жоқ болса, может, керек емес те шығар, иә, біздің айтып отқан нәрсе. Шемішкі шаққан сияқты болу керек. Керек дәнді жеді, қабуын тастасай болды. Мысалы, элементарно бір кітапты оқыған кезде де то же самое. Ішінен алатын аласың. Ішінен алатын максимально выжимать етіп аласың да, ол кітапты жабасың болды бір. Максимум екінші рет қайталап оқисың, но это маловероятно. Если бір проектіңе керек болмаса, а так бір кітапты екінші рет редко оқу. Оқыдың ба? Нені? Оқыған болды ма? Мен бір кітапты екінші рет оқыған кезім болды. Жоқ, болды менде де оны. Қалай кітап? Былай болды. Булгаков. Мен Булгаковты қайталап оқи беремін. Ренжімеңдер. Бірінші оқып шықтым, содан кейін бір 5 жылдан кейін ба, 6 жылдан кейін ба «Мастер и Маргарита». Қайтадан оқыған кезде... Басқаша ма? Басқаша. Вообще басқаша. «Собачье сердце» то же самое. Уже ол негізі өте бір қызық нәрсе екен. Сөйтіп оқыған кітаптарыңды қайтып айналып келіп оқысаң, сен ана уақытта біраз өзгердің ғой, уже сен басқаша келіп оқисың, басқаша қабылдайсың. Алдында оқыған кезде түсінбей қалған нәрсе, оказывается, былай екен, мынаны айтқысы келген екен ғой деген сияқты. Кейбір нәрселер шуткілер түсінбей қаласың мысалға. Кейін деп күлесің, допустим, да. Адам постоянно өзгеріп отырады ғой негізі. Мысалы, бүгін осындаймыз, ертең бұдан да басқаша болуымыз мүмкін. Да, ой өзгеруі мүмкін. Мен мынандай кейбір болады. Бір жыл бұрынғы посттарымды көріп қаласың ғой өзінің. Біреу коммент жазып жібереді. Тесінде какой кошмар дейсің да, еще мың адам лайк басқан ба мынаған деп ше. Ужас деп. Так, не істеймін, өшірейін ба или архивировать тастайын ба деп, не істейсің да, бола ма дұрыс па? Менде кеше сондай депрессияқ болды. Это либо қайтадан Меркуриге жаласа келді. 28-ге дейін ретроградный. 18-ге дейін деді ғой. 28-і. Мен 18-ге дейін деп 19-ына тұрватырмын. Сол Меркурий өмір сүрді ғой. Өмір сүрдік қой осы осы Меркурий андай Инстаграмда камео болып отқан шығар. Причем жоқ, қазір күшті сондай стильді болып кеткен ғой. Меркурий там типа аффирмация деген сөздер, новый сөздер. Скажи каждый раз 10 раз я прекрасна, и ты будешь прекрасна. Да, сондай бір нәрселер. Қатты шіле сондай нәрселер көп андай не болып кеткен сияқты. Ол ничего. Ол негізі мен сөзім бөлжейін, ренжіме. Мен оны былай қараймын. Ну, не то чтобы, мысалға, если сен біреуге сөйтіп айтатын болсаң, бір медитация, осознанность, ана мына қазір бір модный болып кеткен деп, оның сезімдерін құнсыздандыра алмайсың да, обесценивать ете алмайсың да. Біреуге даже обидно да болуы мүмкін. Бірақ бір жағынан қарасаң, әр нәрсенің өзінің себебі бар. Оған да мысалға адамның келуі вот бекер емес. Көп нәрсе через боль келеді да. Мысалға бағанағы 333 деген проект, жаңа кітап, ол да через боль. Өзі ауырғанда склероз бола бастағанда, содан кейін артық заттарды алып тастап, тек керегін ғана, өзінің қазіргі оперативный памятін сия алатын нәрселерді ғана жинай бастағанда, то есть через боль келген. Мысалы, осознанность жаңағы әркім әртүрлі келеді дейді да. Любой нәрсе через боль келеді. Жақсы нәрсенің көбісі, иә. Дұрыс, оның барлығы ше, вот медитация, аффирмация деген негізінде дұрыс та. Просто қазіргі адамдар оны ше типа инстаграмда трендте көріп қалады да, ой она тоже так делает, я тоже попробую сделаю дейді да, сонымен сол жасайды. Просто ол ар жақ, ол түпкі несін ол түсінбейді да, ол ар жағын. Уақыт дегенде түсінеді. Жібере салшы оларды. Көстет. Сен өзіңнің күйеуіңе өзің барып инициатива көрсетіп, кездесуге шақырып, үйленейік деп айтқанда өзің, дұрыс па? Иә. Үйленейік деп айтқан жоқпын. Намек тастаған өзім де қой. Шаги-шаги, да. Шаги, первый шаги от меня были. Осознанные шаги. Потому что мен түсіндім да, сол осы мені адам екен. Оның түсінгенін білмеймін енді, конечно, ол түсінді ма, мен оны адам екенін. Адам ба оның бөлшегі? Не, вообще, да. Но мен өзім түсіндім то, что это мой человек. То есть, соның өзі нормально. То есть, андай бар ғой, жаңағы қыз бірінші жазбау керек, қыз бірінші хабарласып, сондай бірдеңелер ше. Ол не, опять-таки, не ғой, рамкілер ғой.
Никто никому ничем не обязан. Надо уже давно успокоиться всем, мне кажется. Ол жазу керек, он обязан, никто не обязан. Просто бұл жерде ше, қалай, ол, опять же, бұл воспитание, тәрбие. Тәрбие, да, ол сені қалай, атаның қалай тәрбиелейді, сен сондай шақтар жасайсың, да, соларда көргенінде жасайсың, істеген істерін қараптар, сондай өзіңе не жасайсың, қортында жасайсың, да. И мен оған жазар алдында, мен прям андай, типа, я сама все должна, я сама сильная, я сама буду контролировать это все, деп, ондай бағдада емес. Ондай ой жоқ, я? Ондай ой жоқ. Yeah, просто спокойно. Я хотела, у меня душа захотела, да, вот да, это да. Вот человека, блин, увидеть, да, көрім келді, да, осыны. И мен бірінші интуициям, то, что ол сондай жақсы адам екен білдім, да, и мен чувствовать это. Она, мен сосын бірінші әжеме хабарластым ол. Не, жазар алдында. Кандидат бар дедің ба? Мам, сондай кандидат бар, реально, сондай кандидат бар, дестине. Сұбайды, әй, жасы келді сенің айналай. Давай, қырсын, қазір движение өзің жасабайса, еркектер шамалы шорқақтау келеді сондай нәрселерде. Олар көп ойланады да, а біз уже бірінші интуицияға сеніп, бірінші жазамыз. Жасаймыз көп нәрсені. Голыстағыдай болған жоқ па? Онағын адамға да. Жоқ, мен жазым, ол я деді, все, болды. Сен оған кездесейік деп жаздың ба? И сосын. Мен киноға барасың ба деп. Сөйтті я деп. Өзім төлеймін. Это слишком. Сосын. Ой, тұс, давай деп. Бірақ мен ол бір байқағаным, ол еркектің де, ол күшті де, андай еркектің де жақсы еркегі болады екен де, прям. До такой степени, то что мен келген кезде ол подаркасымен бірінші есікті ашып, мен отырғаннан кейін барып отырып. Ол видишь, тоже воспитание. Это барлығы сол түбі вот воспитаниеден байланысты. Қалай тәрбиелейді, солай өмір сүреді адам, короче. Көстет. Мен терапия жайлы қысқаша айта кетейін. Ну-ка, вдруг мне тоже будет интересно. Мен әйелім арқылы келдім. Мынандай екен, егер мысалға жұп болса, иә, біреуі терапияға барса, екіншісі қалып қойса, ара қашықтық үлкейе береді да. Иә. Бір-бірін түсіну түгіл бірге тұру қиын болып кетеді. Мен оған жеткізбедім әрине. Ілініп, салынып, әйтеуір артынан, короче, еріп барып, реклама жасамай қой, интернетте онлайн көп неше түрлі жаңа психотерапевттер бар, солармен жұмыс істеуге болады. Аптасына бір рет, иә, бір сағат 50-55 минут. Соның өзі былай істейді, кішкене жандай бір бәрі айналып жаңағы детский травмаларға келе береді да, түбін если шұқылай берсең, мынандай екен ол, мынандай бір жіптің мынандай бір несі, не дейді ғой, клубок дейді ғой. Жіп, содан кішкене бір шетін шығарып аласың да. Соны тарта бересің, тарта бересің, саған кім көмектеседі, жаңағы терапевт соны тартуға, сөйтіп кете бересің да. Қарап тұрсаң, бір тақырып болады, сол тақырыптан тағы бір тақырып, тағы бір тақырып, и шығарып аласың да бәрін. Мен бір қарапайым бір мысал айтайын. Мен мысалға кроссовка алған жақсы көрем, сатып алған ше. Кроссовки сатып аламын, сосын арзан емес, 10-15 мыңдық емес, 70 мың минимум, да, сондайларды. Бірақ алғаннан кейін оны мен бірден киіп шыға алмайтынмын. Мен оны түнде, дворда, есіктің алдында магазинге барып келуге киіп, кішкене тоздыратынмын. Күндіз сыртқа шыққанша. Странно? Странно. Неге, короче? Неге? Өйткені мен ұялам, мен де андай екен, оказывается, мына байқұс енді алып қой кроссовка деген сияқты. Шашқа да қатысты сондай еді. Мен мысалға шашымды бір съемка болама, оған дейін 3-4 күн бұрын қысқартам да. Свежий стрижный болып келемін, мына байқұс съемканы алды, әйтеуір өйтіп-бүйтіп бір тиын тауып шашын қиыпты ғой деген сияқты әңгіме айтылмайды, бірақ айтылмасын деп. Да, істейтін аяқ киімде, соған қатысты бәрі сол жаңағы түбін, короче, тауып алдым да, сол жұрт не дейді, не кезіндегі ақша жоқ кездер, соның барлығы маған әсер еткен екен да. Иә, и мен бүгін шашымды қысқарт
тура съемки киіп отырмын. Не? Маған қазір бәрі бір дейсің ғой. Жұрт айтатын шығар ғой. Кстати, это мой тоже первый дебют. Я впервые в жизни с такими волосами, так что. Да. Сол, короче, не көп, негізі терапия деген өте жақсы нәрсе. Сен әйелің арқылы қалай келдің түсінсің мен? Ол бара бастады, ол өзінің... Дамы бастады, то есть подтянул, да? Травмаларын, иә, травмаларын өзінің тауып, соны солармен жұмыс істей бастады. Содан кейін мен де кеттім. Начали уже бірге, да? Бірге уже? Жоқ-жоқ, отдельно, әркім отдельно, но... Но зато бір вайпта ғой, самый главный. Иә, әркім өзінің түсінгенін, бір өзінің ашқан нәрселерін айта бастайды да. И мен, короче, содан кейін аяқ киім туралы бір пост жазғанмын. Кіріп көрсеңдер болады, 1 сентябр күні салдым. 1 сентябрге кішкене шағын оқиға айтып берейін. Ана постты оқымағандар оқитын шығар. Көретін шығар. Короче, 1 сентябр, ой, 1 сентябр деп, жоқ, 25 май, соңғы қоңырау күні, біз спорт школды оқыдық. И біз үнемі спортивный киіммен жүре береміз да, и костюм шалбар деген атымен жоқ екен, оказывается. Сөйтіп, мектеп бітіріп жатырмын, сөйтіп, үйден бір ағамның ба, папамның ба, бір костюм тауып алсам, туфли. Туфли жоқ қой, мен аяғым ең кішкентай аяқ үйде, 39 размер. И сосын папамдікі 41. И не істейміз, короче, оның да туфли жоқ. И, короче, бір туфли табамыз, более-менее дегенше бір. Сек табанында мынандай тесік бар. Туфлидің табанында тесік бар. Не оны үйде ұстап жүрген, мен түсінбеймін. Сөйтеміз да, соны киіп аламын, ана костюм қолы бүйтіп тұрады ғой. Ұзын. Қолды қалтаға салып аламын бір. Круто жүремше. Шығарсам, былай түсіп кетеді. Сөйтіп жүріп еще физиканың жаңағы мұғаліммен вальс биледім ана мен. Қолды қалтадан шығармай бір офигевші бір танысы бар да сондай. Ана апай өзі жабыстыратын. И ана туфлиді киіп алғанмын. Сосын ана тесік бастайын аяғым жерге тимесін деп. Сосын лайфхакерлер бар ғой үйдегі. Сол айтты, короче, картон салып алсай деді. Картон салып алдым. Мен бір фактын ұмытып кеттім. Кішкентай ғана деталь, аяғым тершең еді. Май ғой, Қызылорда. Жаңағы соң қоңырау, аяқ терлеген, и ана не картон еріп кеткен ғой енді. Сөйтіп, короче, еще әлі қандай балдырмен машин жалдағанбыз, короче. Сөйтіп отырамын да, ана эйфорияда мектеп бітіріп жатырмыз. Вау, мау. Жаңағы достармен бірге, короче, и аяқты осылайынан созып жіберген ғой, ұмытып кеткенмін ғой. Сөйтіп біреу айтады ғой енді, ей, туфлин тесіліп қалыпты ғой деп. Мен дамыл мақұл деп. Қазір ғана тесілгенде ойнап жүрдім да ана жерде ше. Ойнап қарап бәрі қалай бұл деп. Сондай оған. Капец, только никому не говорите, пацаны, деп па? Иә, ана жер бәрі, бәрінде шок. Иә. Бәрінде шок. И мен ема, и мен сәлденге қайтамын деп, мынау болмайды мынамен жүруге деп. Сөйтіп қоямын ше. Соған енді ол да бір травма ғой, қалып қойған ғой сол. А мне кажется, это твоя ловкость. Это как бы нужная травма. То есть благодаря этому бұл травманың өзі кейінге қатысты. Скилдар байлығы пайда болады сөйтіп. Вот реально бұл травманың өзі бұл өмірге осындай ситуацияларға уже сенде ловкость состояниесін үйретті. То есть видишь, сен ол кезде жоқтан барды жасадың ғой, грубо говоря. Иә, иә. И осы позицияны сен осы күнге дейін осындай бір нестыковка ситуацияларда қолдансаң болады. То есть я почему-то я вижу какой-то плюс в этом. Да, проблемадан оңай шығып кету ғой. Да. Қаламен шығып кету. Стыд-то остался, түсінің ба? И сөйтіп, мен сол состояниеге қайтадан оралып, ана 11 бітіріп жатқан Нұржанды құшақтап, сенде бәрі жақсы болады. Сенде Адидас болады. Одан да бетер стыдты, де? Давай. Класта тұрады, сиіп қойғам мен. Сиіп? Шыдай алмай. Это какой класс? Бес ба, сондай. Знаешь, что хуже этого может быть? Мен выпускной, да, бірдей көйлекпен шықтым бас қаздар. Ой, это ладно, ана сиіп қалғанды я вообще никогда не забуду. Но я сейчас говорю, потому что я принимаю вот это вот мое состояние. Қалай болды? Қорыққаннан ба или... Қорыққаннан емес, просто там было занято в туалете, чтобы қайтып келдім да, айтап үлгере алмадым, шығарыңдаршы ана жақта, пожалуйста, қыздарды білмеймін не істеп жатқанын. Еще сабақ болып жатыр ол кезде, қоңырауда емес. Ол жерде білмеймін талпа қыз тұр, білмеймін кіргізген жоқ,
төйлестім ба бір нәрсе болып. Мен кішкентаймын ғой енді. Классқа келіп айтайын деген кезде уже все. Еще қыс болатын, гамаж бәрі бар. Үйге солай қайтқан. Біреу білді ма или ешкім білмеді? Бәрі көрді. У меня тоже такое было. Это ужасное состояние. Да, но я уже такое... принимаю, так как мне газер аж хайт утром, да, он. Но... И мне стыдно было бы, мне айт посыдно, он даже сын. У меня тоже такое было, я просто хочу тоже поделиться. Мен йога габаратын балагезімде, өте көп. И прикинь, представь себе, ол йогаға баржын кезе, был один пацан, который мне сильно нравился. Прям красивый пацан, занимается йогой, да. Сөйті бар жүрін. И, грубо говоря, мне кажется, я просто тупо сол бала үшін баратын. Болады осындай? Как будто дофига ман йога керек, а по сути, она мне нафиг не нужна. Сөйтіп барам йога. И бір күні сөйтіп барған кезде. Бізден мынандай веревкаға бүйтіп салбырап упражнение бар ғой. И в какой-то момент я просто взяла очень сильно громко, извините, я запердела, грубо говоря. И в этот момент весь зал на меня посмотрел. Первый боль кетті. Во-вторых, посмотрел он на меня. И вот это было фаталити было, то состояние, ну, финиш, як зову, да. Финиш хим, ба. Финиш хим. Сондай болды менде. И после этого я так сильно возненавидела йогу. Вот менде сондай травма болған. Все из-за этой нелепой ситуации. А по сути, если бы мне было все равно, если бы мен йога өзім үшін барсам, я бы там что сделала бы? Просто попросила прощения. Ондай ханның қызында да болады деген әңгіме ғой. Сөйтіп барып жалғастыратын еді. Это естественно. Это естественно. Конечно. Мы все такие живем, как бы. Но, видишь, это тоже в какой-то момент, сол моментте айтылмай қалған нәрсе, болмай қалған нәрсе, менің ожиданием реальностьым болып қалды. И менде андай анти не кетті ғой, короче. Антиволна, могу сказать. И поэтому... Короче, к чему я все это? У всех есть какая-то такая тоже детская травма, возможно. Вот терапия, да, айелім арқылы келдім, ана мен айтыватсыз ғой. Когда у меня тоже было, тоже мен жаңа айелім деген кезде, менде тоже күйеуім арқылы сондай терапия болған. Вот жақында болған, балам қызымды тумай тұрған кезде болған. Когда мен забеременела, я қалат болым, сосын балам тық қалды. У меня состояние, больницада дейін шықтық, состояние ужасное, просто депрессия кетіп барады, я уже чувствую то, что у меня депрессия уже. Потому что ты понимаешь, то, что только что потеряла ребенка просто. И сосын, қасымда сестренкаларым, көп қой мен сестренкаларым бәрі жиналып, давай жүрген жаққа, тамақ әл жинап ал, күш жинап ал деп. Шыққам, сосын қарасам, күйім жоқ, күйім до конца қасымда болды. Күйім жоқ, қарасам, далаға шықсам, қысты. Қар жолып тұр, далаға шықсам, күйім тұр, жылап тұр ол. И вот это состояние я увидела, вот оның қасында, сөйледім, а мне надо собраться, так как мужчина плачет уже. Потому что надо собраться. И оның поддержкасын я почувствовала, и теперь я должна его поддержать, так как он, это же тоже это его ребенок. Он да баласы, и мен тұрдым, да, резко собралась, и все. Я такая думаю, қатты уже депрессия басталып келатқан, каждый адам чувствует етеді, да? Сол неден шығу керек, да, тезірек. Потому что әр қарай кетсе, это уже әркімге байланысты, да, ол түсіп кету мүмкін резко. Это будет прям ужасно. Хотя көп нәрселе естейсің ғой, енді бала теоретиккеннен кейін психологический состояние уже прям страшно болады. И мен сосын жұмыспен тоже не істеп кеттім. Жұмыс, оказывается, тоже очень сильно помогает депрессия кезінде. Сразу прям. Сразу. Ертеңісіне мен жұмысқа кетіп қалдым. Сен просто вниманиеңді басқа нәрсеге. Да, ал фокусты аудару керек. Да, да. Потому что депрессия это вообще. Да, сен енді бөлісіп отырсың ғой өзің неңмен. Ешкімге айтқан жоқ. Иә, түсік болған жайлы өттің ол кезеңнен. Қазір бәрі жақсы, қазір бөпең бар. Иә. Қазір бәрі күшті. Тағы да құттықтаймын, сен маған да құттықтадың ғой. Иә. Атын күшті қылып қойыпсың, еще сүйіп деп кинодан алдың ба? Кинодан. Көрдің ба? Білемін ғой. Айтшы, көбісі білмейді екен. Киношниктер особенно білмейді екен. Сүйрікті, сүйрік деген атты. Менің өзім бірінші рет. Сүйрік деген сладкий сок внутри травы. Сондай өсімдік бар, судың астында өсетін. Сол өсімдік ішінде шырыны бар екен, да, тәтті шырыны. Пусть она будет такой же необычной.
Пусть у него жизнь. Сол, папа мой дед, а шашлык кезде, оказывается, адамдар сол судын астына кіріп, сол өсімдікті алып, ішкен екен сонымен. Сақтақ болған да өмірлерін. Вот хочу, чтобы была такой надежда. Күшті бау берік болсын. Үлкен. Бұл да бір мысал да көріп отқан адамға. Қазір өйткені көптеген адамдарда әртүрлі қиыншылықтар біреуде қазір үшін мен сенің сол кездегі күйін қазір біреудің басында болатқан шығар, иә? Болатыр, иә. Иә, сондықтан жеңуге болады. Жеңуге болады, бәрі жақсы болады. Да. Өз мысал ретінде айтатын мысалға. Сенде де көп нәрсе айта аласың мысалға. Енді жасырмай қойық, енді бәрі айтып жатқан ажырасқаның жайлы, иә? Қазір одан кейін де өмір жалғасады, өмір бар. Конечно, по-любому. Я вам больше скажу. Стресс. Ештеңе болған жоқ, нормально өтіп кеттің ғой сен әрі қарай. Жоқ, мен пенде болғаннан кейін состояние стресса тоже было. Почему? Потому что, мне кажется, самый такой нужный момент, когда ты нуждаешься в половинке, это как раз таки, когда женщина в положении. Потому что ол кезде и так гормон болады. Ол кезде неше түрлі гормональный сбой, мәйіш. Гормональный сбой. Бірде бала қуасың, короче, неше түрлі эмоция состоянияны жүресің. Но я вам так скажу, не знаю, как у других, вот реально, но после этой ситуации менде жесткая трансформация басталды. То есть мен сезетін нәрсемді сезіп, қалдыратын нәрсемді қалдырып кеттім уже. То есть поэтому я могу сейчас спокойно об этом говорить. А бұрын мысалы бұл менің ең больная темам болса, ешкімі естігім келмейтін, да? У меня тоже были моменты, типа, почему это случается именно со мной, типа, Бладо, у всех все хорошо, но у меня что-то вот так вот случилось. Почему? И я начала разбираться. А вдруг я повторяю судьбу своей мамы? У мамы примерно такая же ситуация была. Сит, келим, да? Бірақ, мен, короче, өзім ішімдек бір ответ бар, да? Оказалось, это было к этому. Өзімнің өтетін жолымның бір этабы ғана болғаны кен ғой бұл. И поэтому я хочу сказать, что жизнь, конечно, на этом не заканчивается, ребят. Я просто хочу тоже поддержать. Бұнда ситуацияны өтіп жатқан адамдар өте көп. Мен дайректе өте көп адамдарды оқиым, көрем. Сразу скажу, не надо быть сильной. Будьте слабыми, да, почувствуйте вот этот весь момент. Бұл нәрсені адам сезіп өтіп кету керек. Егер до конца сезбесең, бұл нәрседен өту қиынырақ болады. Сол үшін мойындайтын нәрсені уақытымен мойындап, кешіретін адамды кешіріп, жіберетін адамды жіберу керек болды. Сенде той сондай состояние қалмау керек, да, бір обида. Сенде уже басында не істеп кеттің ба? Басында болды, но бастапқы кезінде, видишь, у меня все смешалось. У меня бір жағынан токсикоз, бір жағынан гормоны и бір жағынан осындай. То есть я сама одна с этим справлялась. И получается, бүкіл букет барлығы жиналған кезде адам хочешь, не хочешь, кішкене нестейді ғой, тозады ғой жүйкесі. Қиналады адам. Қиналады, конкретно қиналады ондай кезде. Сен ешкім түсінбейді. Как будто вот реально ондай кезде планетада өзің қалып қалған сияқты боласың ощущение. Это абсолютно нормально, я вам так скажу. И самое главное – прожить моменты. Қорықпа. Қалай бар, солай қабылдап. Себебі кезі келген нәрсе бекер болатқан жоқ. Это не означает, я еще раз повторю, это не означает, что вот я хорошая, маған осындай қиыншылық келді, он плохой деп. Нет, он тоже свой опыт проживает, я тоже свой опыт проживаю. И все, кто касается нас, они все проживают свой опыт, вот и все. То есть просто тағдыр солай болды, да? Что со керек болды? Просто өзің сол кездегі состояниеңді айтшы, прям қандай болды просто. Ну, если сол кезде үңілетін болса... Без всяких этих. Нет, без всяких масок, как есть, так и говорю. Жоқ, без всяких этих умных словечек. Проще, ма? Проще, да. Проще? Давай я попробую объяснить. Мне кажется, многие люди, которые проходят через это, они меня поймут. Бывает чувство обиды. Болды, да, обиды? Конечно, ты что, это же очень обидно. Чувство обиды было, чувство одиночества. Чувство того, что... Все не так, обиды. И плюс чувство вины, и плюс чувство собранности. Вот. Короче, был в состоянии, где бүкіл эмоциян сен сезінесін. Потому что сен өзіне слабый болға рұқсат бермейсін, потому что у тебя ребенок, и ты в ответе за него. Не дай бог, сен қатты слабый боласың, если он родится каким-то не таким, да. Ты опять будешь себя чувствовать виноватым. Потому что в первую очередь баланы лесін бетесін.
Еще плюс, врачи все начинают тебе говорить умные вещи. Жан-жақтан қысатта, ты должна быть сильной-сильной. Я хочу сказать тебе, будь слабым. Вот реально. Возьми, будь слабым. Хочешь поплакать? Поплачь. Хочешь отпустить? Отпускай. Не хочешь отпускать? Не отпускай. То есть был этап, да, особенно беременский здесь, осындай состояние болса, ақылшылар көбейеді. Бірақ ешқандай ақылшын тыңдап керек емес. Проживи свой момент, не бойся. Сен ешқандай да жалғыз адам емессің. И бұндай этаптан өтіп отырған адамдар көп. Трансформация, я, то, что я говорю, умные вещи, бит воткан, на самом деле, сен мені, сол состоянием, где курин жоқсын, меня даже в Инстаграме в этот момент не было. Я просто проживала этот вот этап. Сен жоқ, одна жоқ, проживала? Вот сен, я, мама болма қасында. А, ондай кезде, естественно, одна деген кезде, енді кішкен драма, куин ба, вайт ватым, одна деп, а по сути, я, конечно, нет, не была. Нет, по сути, была реально одна, потому что қасында күйім болған жоқ, поддержка беретін. Это человек, который делал тебе ребенка, подарил тебе этого ребенка, и он должен был присутствовать в этот момент. Нет, его... Он должен был присутствовать рядом. Но видишь, он такой, типа, чуть-чуть глупый человек, вот так поступил, да, например, да? И вот кетхалтта, он, например, вот сондай қиын моментте, он должен был прожить с тобой вот эти все моменты. Мне кажется, я просто прожила свой путь. Сен өзің ғана болдың, да? Қасында хорошо, что мама рядом была. Так, кім болды қасында? Так, у меня рядом был мама. У меня было очень много друзей. Ну вот, видишь. А потом, ну, я такой сама по себе человек. Мен ешқашанда бір состояние депрессии, ұзақ отыра алмаймын. Бұл менің табиғат, менің барым сол, да? И поэтому, что я сделала в этот момент, у меня были очень много моих источников питания, грубо говоря. Менің рухани, была поддержка, верят, адамдарым, өтте көп. И я просто каждый раз, каждый день, ерінбей солармен барып сөйлесіп, я себя прокачивала. Вот чем я занималась. Вот реально менде трансформация сол кезде пайда болады. Но басында, окей, там, бір-екі ай менде бір депрессия состояние болған шығар, по-любому болады, это же нелегко. Ну, это тебе просто екқабатсың, екқабатсың, алатта, еркекалатта сені лақтырып кетеді, өстіп просто. Конечно, это вообще... Ты же, смотри, видишь, қандай бывает, қандай еркектерін болатыны просто. У него свой путь, видимо, и у меня свой путь. Видишь, это как спорный на сиботта, это как цифра 6, ты видишь девятку, я вижу, вижу шестерку. И менің ойымша по-любому екі жақтан да болады. И мен оны мойындаймын. Жоқ, оның проблемаларын, ладно, түсініп тұрмын. Жоқ, да, жоқ, енді оны жаңа сыртынан өйтіп кетті, өйтіп кетті емес, енді. Жоқ, енді былай взрослые люди, да, вот так получилось, да, ол кетті. Мне кажется, егер де ол айжылдызды осылай аяғы ауыр кезінде қалдырып кетпейін деп қалса, ол кезде, мне кажется, айжылдызға бұдан да қиынырақ болар ма еді. Өйткені ол бір ыңғайсыз, бір сондай бір, не знаю, неприятное чувство, наверное, из жалости, что ли, қалатындай, или мысы из чувства долга, понимаешь, андай, не из желания. Они уже ажырасып кетті, видишь? Я, ну хотя бы. Жоқ, сен кетіп қалған айтып отырсың. Жоқ, кетіп қалған. Жоқ, хотя бы. Я буду. Жоқ, хотя бы. Нет, мне просто интересно. Он помогал где-то какие-то. Он где-то помогал, например, где-то. Ну это же общее, это же не только твой ребенок, например. Это же общее. Он где-то он помогал, например. Где-то поддержать, поехать на УЗИ. Вот так, типа, такое. Короче, если мы сейчас зайдем, мы очень глубоко идем. Просто поэтому видишь, где-то да, обобщенно я готова, но где-то глубоко идти, мне кажется, я еще не готова. Я уйзен корен, если у меня вакан шоқ. Жоқ, жоқ, 50 лет. Сен негізі, я понимаю. Сан, такси шақырсақ, біз дальше өзіміз осы тақырыпты алып кетеміз. По сути, я вам так скажу, как нормальный, осознанный человек, это... Я сразу говорю, это не то, что попытки кого-то унизить там, или что-то плохо, нет. Я не идеал, и он тоже не идеал, скажем так, да? Но жалпы бұл тақырыпты не үшін қозап жатырмыз, потому что бұндай ситуацияны өтіп жатқан қыздар көп. По факту их очень много, потому что я каждый божий день до сих пор себе в дайрек, я получаю столько сообщений, өте көп хат келетті. И каждый, просто мен бір нәрсені түсінем, көп қыздар бізде, а мен қорқпай айта аламын, в позиции жертвы. Я это понимаю прекрасно. Потому что позиция жертвы, ей удобная позиция. Бүкіл әлемді кінәлау, бірақ өзіңді кінәламау, мысалы. Оны түсінем. Бір жағынан, я понимаю, что так получилось, я понимаю, что это очень больно, когда тебя оставляют с ребенком, это очень больно, я понимаю. Но
есть обратная сторона медали. То есть бұл состояние, бір фортуна болу мүмкін да сен үшін. То есть осындай состояние түскен кезде адам реально, когда ты осындай состояние реально қаласың, шындық, ты уже понимаешь, что это не сказки, это твоя реальность. Прикинь, бұл сенің тағдырың осыны мойындаған кезде, сол кезде барып біртіндеп адам уже ашыла бастайды. Трансформация болады, это не миф, а это реальность. Москва слезам не верит. Да, этот, просто, видишь, в жизни адам гершлику, то, что типа, и это общее вот это. Уметь то, что, принять типа, и уметь отпускать, это тоже, мне кажется, Джо, уганда келет адам. Да, ты от сердца, его ты отпускаешь, да, но все равно ответственность деген болады, жауап кершілік деген. То, что сен істеген, жасаған ісін, соған жауап кершілік болу керек просто. Я верю одному, бір ғана системаға сенем, это бумеранг, все. Я просто не хочу лезть, не хочу копаться в прошлом, но я знаю, что есть бумеранг, и по сути я не желаю никому этот бумеранг, но... Жоқ, сен оны желать етпесең де, да, ол по-любому бумеранг болып қайтып келеді. И просто здесь я просто сразу хочу сказать, что я не пытаюсь, ондай болады, состояние өзін ақтап алу, вот я смогла, вот сильно справилась. Нет, я просто прожила свою жизнь, басыма түсті, окей, қабылдадым, көрдім, я иду дальше, вот и все. И этому человеку, по сути, я не желаю ничего плохого, потому что, ну... Оған өзі келеді. Нет, как сказать, ничего плохого... Я к нему не чувствую. Я чувствовала к нему агрессию, да, базар жоқ. Я к нему чувствовала обиду, агрессию. Все плохое, гнилое говнище я чувствовала, когда была в положении. Потому что везде плюс гормон, не бар. И мен ол состояниемді өзімнің қабылдайым и өзімді кешірем. Потому что, ну, беременная женщина – это простимо. А сейчас у меня более такой осознанный взгляд. Просто когда человек проживает весь этот опыт, когда сен уже бүкіл хейт тада көресін, бүкіл негатив тада көресін, тұңғайыққа батасын, өзіңмен өзің қаласын, жалғыз өзің қаласын, сенде уже вообще басқа трансформация болады. Мен бұны айтып жеткізе алмаймын сізбен. Просто бұл этапты өткен адам ғана біледі. Вот видишь, как әйел ретінде сен болсын барлығын жалғыз өзің істеуатсың, да? По сути, да. Вот қазір айтпасаң енді, типа, әйелдер еркектен мықтырақ деп айтсаң, кесесің ба? Жоқ, айтпасаң. Кесесің ба? Кесесің ба? Жоқ, вот видишь, осындай состояниеден өткен сайын, әйелді ше көпсі, қоғамда көпсі жей береді, да? Ой, вот, басылымда все равно әйел кінәлі қалады. Ой, она сама виновата, свой характер показал, он мамасына характер көрсету керек, бүйтпеу керек, сүйтпеу керек деп. Бізде сол бүйтпеу керек, сүйтпеу керек деп арқасында. Айтып отқандардың көбісі әйелдер. Да, вот, әйелдер. Бақанағы ішкі мизогиния айтып отқандар. Сол. Потому что, білмеймін, қай жақта өскен әйел, өйтіп айтатындай. Менің түсінгенім бойынша, жалпы бұл опыт не болсын. Адам кішкене гибкий бола білу керек өмірге. Что бы ни случилось, какая бы жопа ни случилась, человек всегда может найти выход. Просто бұл жерде еркекке по-любому тағы да әңгіме айтылмайды. Тағы да әйел виноват, кінәлі. Не знаю, мен кішкене сүйемкін алдында былай бір ақтарып қарап шыққанда, наоборот сияқты, айжылдызды көбісі қолдап, да, вот айжылдыздың, конечно, айжылдыздың ситуациясында осындай, а басқа ситуациялар бұдан да мұны болады. Басқа ситуациялар, да. Ладно, мен көдетін бір. Априори. Теңіздегі бір тамшы сияқты, ой, по сути, прикинь, осындай сияқты, но басқа ситуациялар столько их. Есть ситуация, как насилие, да, допустим. Еще хуже, есть ситуация, когда человек остается без родителей, тоже есть. Это больная тема, я считаю, для многих. Вот қыздар, например, да, қайтып келіп атқан кезде, үйдің іші, қайтып келеді, ойын, күйеуінен таяқ жеп келді, по-любому. А, ол бөлек әңгіме. Если ер адам ұрса, это уже басқа. Вот мен демес енді, бір ситуация болды да, осы подружкамде. Қайтып келді үйіне, әкесі мен шешесі алды да қайтар жүрді, ұят болады деп. Өзінің әкесі мен шешесі ұят болады деп қайтар жүрді. Сонда мен айтамын да, а если ол тағы бір рет ұрды, екі рет ұрды, одан өлтіріп тастаса, сонда нормально болды? Ұят, опять же ұят. Это уже боязнь их, өзінің ата-анасының қорқынышы, видишь, жұрт не айтады,
анағыз қайтып келді, пипец, ол ұят жерге қарайым дейтін. Ужасно. Элементарно. Вот за что я просто благодарна своей маме сейчас, за ее поддержку. Вот. И поэтому, если мен үлкен кісілер атана қабылдаватса, нет ничего важнее, чем твое маленькое дитя, по сути. В любом случае, ол маңызды емес. Мысалы, то, что ол адамның, мысалы, мен өзімнің айтыватын тағдырын, то, что поддерживает его мама, это замечательно. Пусть поддерживает, потому что ты его ребенок. Точно так же меня поддержала моя мама. Дұрыс па? Қандай ситуация болса да, мама мен қолдайды. Даже если менікі дұрыс емес болса да, мама қолдайды. Неге? Себебі ол менің анам. Мен соның ішінен шыққан адам. Мы на одной волне, біздің кіндігіміз бір. И то же самое, ол өзіні анасын қолдайды, анасы оны қолдайды, потому что у них связь. И было бы очень глупо, если как-то либо это дейтін выбор қойға болмайды. Просто бұл жерде мен ойымша түсініп, адекватно қарап, болмады ма? Болмады, окей. Надо идти дальше, вот и все. Прошлыға қатты көп фокус, қазіргі саған беріліп тұрған энергияны, пока сен прошлыға жібере бересің, ол нәрсе сені батпаққа батыра береді, одан шығу пипец сложно болады. Лучше пока не поздно. Это не означает, вот я прошлое закрыла, нет, мен настоящий мен жүрем, барлығын ұмыттым, идите все задницу, дейтін мағына емес. Бұл дейтін мағына қандай? Қарайсың артыңа, рахметіңді айтасың, шүкіршілігіңді айтасың, керек опытыңды аласың, сабағыңды аласың. В первую очередь, это урок для тебя же. Это был огромный урок для меня, по сути. Чтобы я эти глупости в следующий раз не совершила, правильно? Это мой собственный опыт, мысал. И сол багаж, білім барлығын аласың, да? Ты просто идешь дальше, воплощаешь свою жизнь, вот и все. То есть бұл жердегі мақсат қандай? Бұл жердегі мақсат на жүрегіңде, жаныңда, не қалып қалмау керек қой, айтылмаған нәрсе болады, бір кішкентай болса да. Краска іштен қалмау керек. Тамбаған жаз, бәрі шығу керек дейсің. Полностью айтарыңды айтып, спокойно, неважно, агрессиямен шығарасың, спокойно, просто айтарыңды айтып, сен дальше кетуің керексің ғой. А вот поверь, вот когда ты реально шындықты айтасың, шындықты қорқпай, қалай бар солай айтасың, вот сол кезде сен өзің босатыласың. Это как шкурку снимать, жыланның өзі терісін сыпырып тастайды ғой. Сол бізде көрсе қорқатта айтуға ше, сол вообще қорқпау керек, не нужно это. Господи, это у всех свои траблы хватает в жизни, по сути. Густеет. Мен екеуіне үлкен алғысымды айтқым келіп отыр. Өйткені... Кстати, спасибо тебе. Айтыла бермейтін нәрселер, сен де өзіңнің басынан өткен ең ауыр кезең жайлы айтып бердің. Сен де өте батыл болды. Күшті әңгілестік, да, көрменге де, пам, каналға жазылып, поддержка керіп қойындар бізге де, комментарий жазып. Кстати, да. Келесі апта, тағы біреу шығап, бүгінге осы, рахмет.